Қазақстандағы ұлттар мен ұлыстардың ұйысып, қоғаммен біте қайнаса кетуі күн қашанғы қуантады. Достықта ту еткен қазақстандық үлгі мен тәжірибеге әлем елдері қызығады. Бұл жайында Еуразияның еврей қауымдарын қолдау ұлттық коалициясының атқарушы директоры Марк Левин, Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Дархан Мыңбаймен болған кездесуде мәлімдеді. Жиынға түрлі этномәдени бірлестік өкілдері шақырылды. Олар этносаралық қатынастар саласындағы саясатты жүзеге асыру мен қоғамдық келісімді нығайтуға арналған шараларда бірлесе ұйымдастыру мәселелерін талқылады. Ғылми негізделген және ғылми сарапшылық қолдау сүйемелдеуі бар, және оны зерттеп жатқан, және оны жастарға үйретіп жатқан бүкіл оқу орындарындағы кафедраларда бар, 33 кафедра бар, жалпы 3000-ға жуық қоғамдық келісім кеңестері бар. Олар көп жұмыс атқарып жатыр. Олар тек қана жұмыс бабындағы әлеуметтік, болмаса жаңа тұрмыстық мәселелер ғана емес, барлық мәселелерді бір түсінбеушіліктердің барлығының арасына түсіп, соны қарап, соны шешуге еңбек етіп жатыр.